Астана мен Алматы қалаларында мемлекеттік күзет қызметіне жас сарбаздар қабылданды. Бұл құрылымның жігіттерге қоятын талабы қатал. Қатарларына кез келген оғланды қоспайды. Өйткені олар елдегі маңызды стратегиялық нысандарды күзетіп, елге келген мәртебелі меймандарды, тіпті президенттің қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Астана қаласындағы отан қорғаушылар монумент алдында жас сарбаздар ант берді. Олар мемлекеттік күзетте азаматтық парыздарын өтейді. Бұл құрылымда үздік әскерилер ғана қызмет атқарады. Оған қабылдау мұқият әрі қатаң жүргізіледі. Тек сайдың тасындай іріктелген сарбаздар ғана алынады. Абадан азаматтар арнайы дайындықтан өтеді. Өйткені жүктелетін міндет жауапты. Дайындық курсын өтеді әскери антқа. Ол дайындық курсында ең бірінші заңдарды жаттау, жалпы әскери жарғылардың нұсқамаларын жаттау. Атыс дайындығын өтеді, атыс дайындығына міндеттерін жаттау болады. Саптық дайындық, саптық қалып, саптық дұрыс, одан қаруды қолдану тәсілдерін үйретеміз. Ал Алматыда 28 гвардияшы панфиловшылар саябағында 100-ге жуық әскери қызметші ант берді. Сарбаздар батыр президенттік полкінде отан алдындағы борышын өтейді. Қазақстан республикасының әр өңірінен шақырған сарбаздар, олар арнайы бір тексерістен өтті барлығы. Өте ерекше жағы моральдық және психологиялық қасиеттеріне мән беріледі іріктеген кезде. Олар осы бір жыл ішінде өздерінің борыштарын атқарып, және бір жылдан кейін үйлеріне қайтарылады. Сонымен қатар бір жыл борышын атқарып болғаннан кейін, егер олар өздерінің ниеттерін білдіріп, өздерінің жақсы жағымен көрсетсе, келешекте әрі қарай қызметтерін жалғастыру үшін келісімшарт бойынша қызметке қалуға болады. Мемлекеттік күзет қызметінде міндетін атқаратын сарбаздар шымыр әрі алғыр болуы шарт. Сан түрлі сын-қатерлер кезінде денсаулығы сыр бермеуі тиіс. Жас жауынгерлер қойылатын қатаң талаптарға сақадай саймыз дейді. Волейбол ойынынан жоғарғы лига ойыншысы болып саналамын. Әскерге шақырылғанда мен ең алғашқы өзім 0111 батыр президенттік полкіне шақырылған болатын. Және өзімнің арманым осы салада, ал қысқаша айта кететін болсақ, батыр президенттік полкінде өзімнің болашақта жұмыс атқарғым келеді. Бір жыл әскери борышын абыроймен атқарған жігіттер құрылымда қалып қызметін жалғастыру мүмкіндігі бар. Жоғары білімділер офицер шенін алады. Жалпы жасы 18-27 жас аралығындағы, бойы 180-195 аралығындағы кез келген азамат мемлекеттік күзет қызметіне жұмысқа орналаса алады. Асылбек Тойбек, Дәурен Рахым, Жібек Жолы.